Бүгінде қыздарды қойып, қазақстандық жігіттер де қас боятын болған. Бұған қоғамның көзқарасы қандай? Продюсер Ринат Таттыбай қасын боятынын жасырмайды. Ол 3 айда бір рет сұлулық салонына келіп тұратынын айтты. Мен ұлу терапиясын алғанмын, одан бөлек бетке массаж алдым. Бетті тазартып, қара нүктелерді тазарттым. Әрбір өзін сыйлайтын адам бет күтіміне де қарау керек дейді ол. Бұдан бөлек жігіттер қасын формамен қидырып, бояуды әдетке айналдырған көрінеді. Гауһар есімді мастерге бір күнде 4 жігіт осы қызмет үшін келді. Бұрын жігіттер ұялатын, өздері үй жағдайында жасайтын. Қазір бұл тенденцияға енді. Сондықтан еш қымсынбастан салонға келеді дейді Гауһар. Жігіттер қастан бөлек тырнақ жасатуға, бетін тазартып, безеуді кетіруге, тен тазартуға көп келеді екен. 10 жыл бұрын маған келушілер арасында 1-2% ғана ерлер болатын. Қазір 20-30% ер адамдар дейді косметолог, дерматолог Айнур Дүйсенбаева. Алайда халықтың пікірі екі түрлі. Бірі ерлердің мұнысына қарсы шықса, бірі қолдап жатыр. Ал достар, сіздер бұл туралы не ойлайсыздар? Өз пікірлеріңізді төменге жазып қалдырыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.